Қазақстан Республикасының бұрынғы қорғаныс министрі Серік Ахметов өз-өзіне қол жұмсады деп жалған ақпарат таратқан адам ұсталды. Үйқамақтағы ішкіштеуіктің белгісі жағдайда қаза тапқан жайындағы жаңсақ ақпарат екі апта бұрын әлеуметтік желде ескен. Ғаламторды шулатқан бұл ақпарды сол күні құзырлы орган қызметкерлері жоққа шығарды. Қазіргі таңда күтіктіден қаладан шықпау туралы қолхат алынып, сот психологиялық, филологиялық сараптаманы тағайындалды. Сотқа дейінгі тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Артынша жалған ақпарат таратқан азамат Жамбыл облысының тумасы екені анықталды. Ол Тұрар Рысқұлов ауданы Көгершін ауылының тұрғыны. 25 жастағы ер азамат ешерде жұмысты мейтіні белгілі болды. Қазіргі күдікті Жандос Бәшемировқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тәртіп сақшылары экс-министр әлеуметтік желіде өлді деген күдіктіні ауылындағы үйінде ұстаған. Ол жалған хабарды ВКонтакте желісінде Руслан Майкеев деген бүркеншісімен таратқан. Енді оның қылмысы дәлелденсе, 2 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Оның не себепті мұндай мазмұндағы ақпарат таратқаны белгісіз. Ал Жандос Байшемиров білім алған Ақтоған орта мектебінің директоры, оқушысы үздіктердің қатарында болмаса да, қанағаттанарлық бағаға бітіріп шыққанын айтқан болатын. Ата-анасы әлеуметтік жағдайлары орташа деңгейдегі адамдар. 4 бала тәрбиеленген отбасында өскен Жандостың тәртібі де жаман болмапты. Құлан ауылында ауыл шаруашылығы колледжінің заң факультетін бітіріп, қызмет іздеп жүрген азаматтың саясатқа қызығушылығы бұрын-соңды байқалмаған. Ол бала шылым, мынандай саясатқа берілген бір саясаткер бала деп айта алмаймын. Ол бала ондайға мектепте жүргенде бейім бала емес еді. Спорт жағына бір аздап көптеп жаңа барып сондай жағы бар. Атақ былай басқа шыққандай саясат жағына кірісетін жігіт емес еді.